Батыл бала Мирас Рустамұлы адам өмірін ажалдан арашылап қалды. Ол ағыны қатты өзенге көпірден құлаған ер адамды құтқарып қалды. Былтыр Арыстан мамандандырылған лицейіне оқуға түскен бозбала оқуда озат, суда шебер жүзетін болып шықты. Талғардың таутасын аралап өскен жасөспірім Батыр бабалар ізін қууды армандайды. Оның батыл әрекетін ерікке балаған ұстаздары мен тәртіп сақшылары оны өзге қатарластарына үлгі етіп арнайы марапаттады. Оқиға Талғар қаласында кешкі 5-тен кейін болған. Осы көпірден өтіп бара жатқан Мирас пен Нұр өзенге секірген адамды байқап қалады. Олар шұғыл шешім қабылдап, адамның өмірін құтқаруға асығады. 3 күн бұрын өзендегі су тасып, тастарды ағызып, қарқыны қатты болған. Соған қарамастан Мирас батылдық танытып, өмірмен қоштаспақ болған азаматты жағаға шығарып алады. Қазір бұл өзен кішкене тартылған, оғанға дейін ол тасып жатқан. Сол адамын тартып алғаннан кейін, содан кейін бірақ барып полиция қызметкерлері және жедел жәрдем қызметкерлері келді. Менде ол кезде ондай қорқыныш ешкімде болған жоқ. Менде басында тек қана сол адамды барып құтқару болды. Сол сәтте Мирас қасындағы досы Нұрға дереу полиция мен жедел жәрдемге хабарласты дейді. Оқыс жағдайда абдырап қалмай, шапшаң қимылдаған достарының арқасында адам аман қалады. Аяғы сынып, түрлі дене жарақаттарын алған. Қазір аудандық ауруханада ем қабылдап жатыр. Үрей болғанда білем. Өзім ішінде адреналин сезімі болған соң оны ойламайсың ғой. Главный барып, енді бауырым артынан кетіп қаласың, оның артынан қарап тұрмайсың ғой, артынан бару керек. Мирастың жасы 15-те, өткен жылы Арыстан мамандандырылған лицейіне оқуға түскен. Суда шебер жүзеді, оқуда озат, батыр аталарын үлгі тұтады. Адам өмірін құтқарғанын естіген оқу орнының ұстаздары алғысын айтты. Ал облыстық полиция департаментінің басшылары арнайы келіп марапаттады. Біріншіден тәрбие, бұл семьяда алған тәрбиесі деп ойлаймын. Әкесіне, шиесіне көп-көп рахмет айтқымыз келеді. Мінекей бұл 3-ші жыл осында оқиын деп жатыр. Жолдастарының арасында өзінің орнын біледі, өзі келгенде оқығысы келеді, болашақта әскери адам болғысы келеді. Мирас пен Нұр бала кезден дос, Талғардың таутасын аралап, өзен суына түсіп шынығып өскен. Олар бұл әрекеттерін қиын жағдайға тап болған адамға қамқорлық пен көмек көрсету деп біледі. Алмас Садуақас, Сержан Жұмабаев, қорытынды жаңалықтар.